Сәлем достар, сіздермен бүгін мен Армани KZ каналы. Достар, біз үй салып нететін боламыз. Үй саламыз. Ендеше бастаймыз. Достар, қазір мен блоктар алып үй салатын боламын. Осыдан кейін қайтадан қазір видео болады. Майнкрафт шығып кетті. Газ күтіңіздер. Міне Майнкрафт қосылды. Енді үйлерді салатын боламын. К. М. Да кіреміз да. Мен үйлер жасамыз, дағы да көп постройкалар салатын боламыз. К. Мен булыжниктен ступеньки алайын. Потом қазір решеткалар керек. Потом Майнкрафт мувидан еткен заттар, қосқан заттарды көрсетеміз. Көрсететін боламын. Бұл қадекең қазір табамыз. Достар, олар біздің версияда жоқ екен. Ендеше қазір біз үй салатын боламыз. Тюрьма салатын боламыз. Достар, менде бір ай видео шықпады. Сондықтан мен бүгін 2 видео саламын. Қазір видео шығады модтан. Үйге мод не шығады видео. Соны көрсететін боламын. Мынан қазір мен мынаны неттеп алайын, сосын сіздерге көрсетемін. Достар, міне осылай істеп болдық. Қазір енді решеткалар қоятын боламын. Қазір мына бомбаға істейік. Сосын қазір жалғастырамыз. Болды. Әлі үй салмай шығар, оны алдыңғы неде көреміз уақыттарда. Или мен қазір сразу модқа үй неге саламын ертең. Достар, бүгін Құран айт күні. Кім Рамазан ұстаса, оларды құттықтаймын. Бүгін соңғы ораза ұстау күні. Тағы да істейік. Потом железный нені былай істейміз. Железный есік қазір. Қазір табайын есіктерді. Міне. Саламыз. Мында шетіне қоямыз. Достар, давайте былай істейік. Сындырамыз да. Бітіп жатыр. Достар, осындай достар естіп жатсаңыздар, Даладан дыбыс естіліп жатыр, мен балконда жатырмын. Қазір. Рычаг мында. Мен уже Майнкрафт ұмытып қалыппын, ойнамадым. Достар, мен даусым жаман тупиттап тұрса, комментарийға жаман не жазбаңыздар. Сіздерге жаман болмаса, маған жаман болуы мүмкін. Ой. Есік ашық тұра берсін. Сосын полды өзім жалғастырармын. Жоқ, былай істемейік, мына. Осылай мына жағын жалғастыра салайық. Керек болар. Былай істейміз. Кроваттер қайда, кровать? Серый кроватьті аламыз да, осылай қоямыз. Қазір лестницалар қайда? Қатты дыбыс шығып кетсе, кешіріңіздер. Достар, давайте каналдар болады, сол сияқты. Әр күнде осы айда 1000 подписка жинасаңыздар, мен қуанышты болам. Маған енді сіздерге де жақсы болар. Біз бәріміз бір отбасыдаймыз, бірақ сіздеріңізде каналдарыңыз бар шығар. Мен каналдарыңыздың аттарын жазып кетіңіздер, мен сол подписаться етемін. Көріп отырсаңыздар, алдыңғы неде мен компьютерде қалай жасау деген видеода 223 ад көріпті. Оған да рахмет, бірақ 7 лайк. Кім көрді видеоны, соған лайк басып кетіңіздер, лайк баспасаңыздар. Біз қазір енді лестницалар табылмай жатыр. Мен сіздерге айтқандай, мен басым ауырып отыр. Қазір керек заттарды алып алған соң келетін болады. Достар, мен мінекей бітірдім. Маған почти жарты сағаттай өтті. Сондықтан сіздерде 0 или 5 секундтай тез болды. Ал маған жарты осыны істеуге 10 ба сондай уақыт кетті. Міне қараңыздар, мен не істедім. Осындай не жасадым. Төсектер. Сіздер көрдіңіздер ма, мен ұмытып қалдым. Мінекей. Осындай нелер. Міне сундук қойдым, оның ішінде нан бар, паутина бар. Қазір. Сосын андай не борщ па, сондай бар, короче, тушеные грибы. Онда не бар? Сахар, ведро, слизь бар. Мынау енді ескірген ғой. Ой. Байқамай қойып кетті. А мынау туалет. Здравствуйте. Бұқ-бұқ дейтіндер болды. Мынау ванна. Қол жуасың да өзі сүтін береді. Міне осындай бізде не шықты. Осындай камера шықты. Тюрьма. Міне. Ал қазір менде үйге мод деген видеосы болады. Ендеше сіздермен болған мен Армани KZ каналы. Лайк басып арнама тіркеліңіздер. Сіздермен болған мен Армани деп ойлаңыздар. Мен сіздерге 2 рет айттым, байқамасам. Сіздермен 3 рет деп ойлаймын. Сау болыңдар.